Алтыншы айдың екінші күні түнде қоржын дайындап, келесі күні сырға салуға сақадай сай болу үшін әрбір затты мұқият таңдап, ұлттық нақышпен безендірілген бұйымдарды салып, үлкен дайындықпен бәрін реттедік. Бұл біздің ниетіміз бен құрметіміздің белгісі болған соң бәрі мінсіз болуға тиіс еді. Бар жауапкершілікті мойныма алып, мамам, яғни енем ақ батасын беріп, ақ жол тілеп шығарып салды. Қобалжу мен қуаныш бойымда қатар жүріп, ерекше бір сезімде жүрдім. Өз қолымызбен қайнаған құрт, ащы құрт, ірімшік, тарыны арнайы дайындап, Ақтөбеден Алматыға алып келдік. Жоқ. Қайсы жаңа черешняңды қой. Қазір. И сол стаканмен салшы ішіне. Төкпей ақ стаканмен салсайшы. Стаканмен жақсы Иә, ма? Стаканмен жақсы, иә. Нормально ма, таза ма? Әулетіміз үшін ерекше айтулы қуанышты күн. Қазақтың асыл дәстүріне сай бүгін қайын інімнің болашақ жарына, аяулы қыздарымызға ізгі ниетпен құда түсіп, сыңғырлаған сырғасын тағуға келіп тұрған жайымыз бар. Алдымен өзімді шағын таныстырып өтейін. Есімім Жаңылсын. Мына болашақ күйеу балдарымыздың жеңгесімін, Дәурен деген ағасының келіншегімін. Ал енді осы әулетке келін болып түскеніме 16 жыл болды. Бұйырса. Енді бірінші ең алдымен мына тіл көзден аман жүрсін деп үкісін тағып алайын. Ал айналайын Назерке, бүгін құлағыңа тағылар сырға жай ғана әшекей емес, ол сенің аналық өмірің. Бір әулеттің сенімі, аналық өмірге басар алғашқы қадамың. Ақыл тыңдаған құлақ адаспайды дейді. Ақылды бол, үлкендердің сөзіне құлақ түр. Әулетіміздің берекесін арттырар ибалы келін бол дегім келеді. Бәрекелді, қол соғып қошеметтеп тұрыңыздар, ардақты ағайындар, құтты болсын. Бәрекелді. Жайнап кеттің сырыңды, арманда айға сырғалым. Сырғалым-ау сыңғырлап, ежесіңше айға. Жадап жүдеп жүрегім, арынғанда айға сырғады. Сырға таққан құлақ сыр сақтайды дейді. Енді сол құлағыңа сырға тағайын, өсек пен ғайбаттан аулақ бол деп. Жүрегің таза, ниетің ақ, сезімің кіршіксіз, мінезің жұмсақ келін бол деп. Мың бір күн сияқты бай, аспандағы ақ жұлдыз күнгілі ғой айға. Сол ақ жұлдыз көңілдің сыр гүлі ғой байға, сырғалым сыр гүлі ғой. Оятатын әрдайым таң алтындай ғой. Самал желге сырғаным. Ал құрметті құда құдағи, енді сіздердің аялап мәпелеп өсірген қыздарыңыз біздің әулетіміздің көркіне көрік қосып, берекесін еселейтін аяулы келін атансын. Менің жолымды нәсіп етсін, көп балалы ана болсын. Қайын інімнің болашақ жары, енді таңдаулысы өзіңсің Назерке. Қадамың құтты болсын, ал менің қолым жеңіл болсын. Мың бүркіт сияқты. Бәрімізге жұмыс болсын. Маған да алсаң. Анда коробкадағылардан бізге беріңізші. Ақтөбенің нелері деді ғой жаңағы, қайнаған құрттары деді. Жаңа коробкадан. Коробкадан беріңізші бізге. Біреу бере салыңыз маған. Не, апельсин берші, Мират тәтеге берейікші. Мират тәте. Сандуғаш сөріне кіріп қарап тұрса сен. Иә, Сануаш, істейсің. Болды, алдым. Мен беріп, мен беріп. Мынау деген үйдікі емес па? Мират тәтеге бірдеңе берші. Не, апельсин берші, Мират тәтеге берейікші.